Бауырлас елдердің бір-бірімен соғысып жатқанын көру қиын. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Украина мен Ресейге қатысты осылай деді. Спикер осы жағдайды шешу үшін Қазақстан қандай үлес қоса алатынын айтты. Әрине, Украина мен Ресей біздің бауырлас елдер саналады. Бізге осы шиеленіс ауыр тиіп тұр. Сондықтан адамдардың өмірі қиылып жатқаны, қалалардың талқандалып жатқаны қиын жағдай. Қазақстан қалай көмектесе алады? Бұл тұрғыда кеше мемлекет басшысы тиісті мәлімдеме жасады. Біз келіссөз жүргізуге қатысты көмек көрсете аламыз, яғни осыған тиісті алаңды ұсына аламыз. Ерлан Қошанов елімізде қаңтар оқиғасы кезінде ұсталған адамдар бойынша сұрақтарға жауап берді. Тергеу аяқталғаннан кейін әрбір азаматтың іс-әрекетіне құқықтық баға берілетінін айтты. Қақтығыс кезінде қайтыс болғандардың аты-жөні не себептен әлі күнге дейін жарияланбай жатқанын түсіндірді. Аты-жөнін жариялау үшін тергеу амалдары жүріп жатыр деп тағы да айттым. Бүгінгі күнде қанша адам полиция қызметкерлері, әскерилер, бейбіт тұрғындар, соның ішінде көп әрине террористер жаңағы мерт болғандардың, олардың барлығын анық-қанығын анықтау үшін, жариялау үшін тергеу амалдарында өзінің шектеулері болады, оны білесіздер. Құпиясы деген де болады тергеу амалдың. Соның бәрі аяқталғаннан кейін бұның бәрі жарияланады.